Жетім көрсең, жебе жүр. Ата-анасынан ерте айырылған балаларға еліміздегі қайырымы мол жандар қолдау көрсетіп, жаңадан салынған үйді сыйға тартты. Тақырыпты егістің куәсі болып келген әріптесім Лұқпан Елеу жалғастырады. Әлеуметтік желілерде белгілі блогер Эльмира Ешниязованың бастамасымен 300 жүрген жандарды қолдау 2013 жылы қолға алынған. Осы жылдан бастап ол жеке қайырымдық қорын заңдастырып, баспанасыз отбасыларына игі ісін жалғастырып келеді. Инстаграм парақшасында 147 мың оқырманы бар Эльмира Ешниязова әлеуметтік желі арқылы қаражат жинап, мұқтаж жанұяларға қайырымдық көрсетуден бір тынған емес. Қамқорсыз қалғандардың үлкені Ақгүл Бекен 18 жаста. Студент бойжеткеннің інісі мен сіңлісі мектеп оқушылары. Ата-анасы бұдан біраз жыл бұрын жол көлігі оқиғасынан қаза тапқан. Нағашы ата-әжесінің қолында тәрбиеленушілер енді облыс орталығындағы кең үйде өмір сүретін болады. Балық берме, қармақ бер демекші, үйдің ауласындағы азық-түлік дүкені қоса сыйға тартылды, дейді қамқоржан. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ сүйеу болайық, тіреу болайық қазақ деген ұранмен осылай мынау енді осындай заманда бір-бірімізге көмектесіп осылай бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып жүре берейік. Баспанасыз жүрген жеткіншектерге үй Орал қаласына қарасты құс фабрикасы шағын ауданынан алынды. Адамдардың тағдырына бейжай қарамайтын қайырымды жандар үй тұрмысына қажетті жиһаздар мен ыдыс-аяқ және балаларға арналған киім-кешектер тегін сыйға тартты. Енді болашақта тек болашақ жарқын болсын деймін, балаларым тек күліп жүрсін, ешқандай тек жамандық болмасын деймін осы үйге, мына шаңыраққа. Ризамыз бәріне де. Өте қатты қуаныштымыз. Құтты болсын дейміз енді, балдарымыз бақытты болсын деп. Мына көмек берген семьяларға, отбасыларына бәріне де амандық, бақыт тілейміз. Ата-анасының қарауынсыз қалғандарға көмек бергендердің қарасы көп. Әркім қолындағы барын ұсынып, қолдау танытқаны үлгі тұтарлық игі іс болды. Блогер Эльмира Ешниязова бастаған қайырымды жандар санау жылдар ішінде еліміздің әр аймағынан 30 баспана алып берген. Қордың көмегімен Оралда сыйға тартылып отырған алғашқы баспана қамқорсыз қалған балаларды зор қуанышқа бөледі. Жұмыла көтерген жүк жеңіл деген осындай да айтылса керек. Ұлықпан Елеу, Алмас Әдиетов, Дастан Оразбаев, Ақжайық ақпараттық бағдарламасы.